Маңдайын күн сүйген күн күйде тұрсақта, өзімізді өсетін алманың тапшылығы байқалып қалады. Нарықта қырғыздың жеміс жидегінің бәсі жоғары болып тұр. Жалпы осы орайда мемлекет алма бағын өсіруге кешенді қолдау көрсетіп келеді. Соның арқасында алқаптар кеңеюде. Мысалы, Әлімжан Айтназаров 2,5 гектар жерге алма бағын өсіріп, оны арзан бағада ұсынуда. Алатаудың етегіндегі жемісінің дәмі тіл үйірер бақ туралы Шерхан Мұратбекұлының бейнематериалы. Қызылқайнар ауылы тау бөктерінде орналасқандықтан талдарақтар жақсы шығады. Жасыл желекке бөлінген өлкеде жеміс ағаштары да жетерлік. 12 жылдан бері бұл іске шындап кіріскен Әлімжан Айтназаров аула маңын үлкен баққа айналдырыпты. Бұл алма бақты егілгеніне бір 12 жылдай уақыт болды. Өзіміз жаңағы Қапланбектен алып келіп еккенбіз. 2,5 гектар жер. Сол кездерде бір не берген, субсидия берген осы алмаға. Соның арқасында ектік. 2,5 гектар жерді. Бақты алманың үш түрі көзеседі, 2,5 гектар жерді алып жатыр. Бірақ биыл талдарақтар ауырған екен, өйткені көбісі құрап кеткен. Жылда мол өнім алатын еңбек адамы енді мұның емдомын жасап, келер жылға жақсы өнім алу үшін барымды саламын дейді. Биыл енді мынандай бір ауруға ұшырап, біраз жерлер құрап қалды. Қайттан егуге тура келіп тұр бәрін қайттан. Алманың бұл жерде үш түрі бар. Золотой превосход бар. Сүнген жағы красный превосходы бар, сүнген не бар, дикий кандель дейді ма, біресе сондай бір, бірақ енді оның атын басқа шекен білмеймін, бірақ біз мұна базардағылардың бар дикий кандель деп қойады. Қазір шаруа қысқамына кірісіп жатыр, алмадан бөлек жүгері мен қызылшада еккен, енді соны уақытында жинап алу міндет тұр. Одан бөлек алма бақтағы қалған алмаларды да жинап түрлі жәрменкелерге апарамын дейді ол. Шерхан Мұратбекұлы, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат, Жамбыл ауданы.